И сәлем достар, сендермен бірге мен Бека. Бүгін мен сіздерге бір ресурс пак басуды үйрететін боламын. И так, видеоға кеттік. Мен осындай бір ресурс пак алдым. Осы жаңағы осыны міне. Ол басында сіздерде мынандай болып тұрады. Міне, қазір көрсетемін. Шығасын міне. Осындай болып әртүрлі ресурс пак болып тұрады. Мен бір осы ресурс пакты таңдадым. И осының үстіне міне мына жерден басасыздар. Сосын міне кіреді өйстіп. Сосын мынау скриншот осылай қойып қойған. И міне мында тұрады скачать глаз дурс, глаз дурс. Мынау 1.11.2-нікі, мынау 1.12-нікі. Осының үстіне басасыздар. Сосын мына жерде бір кітапша басылады. Соның басылғанын күтесіздер. Міне мен оны басып қойдым міне. Сосын оны мына жерден аласыздар да, мына жерден аласыздар да, мына жерге, осы жерге салып қоясыздар. Міне мен салып қойдым. Міне Майнкрафт әдейі ашып қойдым өзім. И мында былай жазасыздар. Update деп. Сосын Enter'ді басасыздар. Сосын сонда мында Майнкрафтқа кіресіздер. И ресурс пакс. Мына менің екі ресурс пагым Fightful мен The Enderman деп аталады. И мен оны мында салам. Салам и жауып тастаймын. Так, мына басамын сосын. Сосын қазір Майнкрафтым кіреді. Майнкрафт кірген кезде, пауза жалғастырамын и паузаға кет. Так, достар, міне бізде Майнкрафтқа кірді. И біз міне мында кіреміз и мына творческий мирге кіреміз. Өзім ашып қойған болатынмын алдын ала дайындап. Сосын достар, мен енді Коккрафт серверінде 3-ші серия шықпайды ау деймін. Өйткені Коккрафт серверінде обновление ма сондай бір нәрсе жасалып жатыр. Білмеймін, кірмей тұр әйтеуір. Сол білмеймін енді одан 3-ші серия шыға ма, шықпай ма. Так, міне достар. Не кіріп жатыр менде. Загрузка мира. Так, күтеміз, күтеміз. Мынау Майнкрафттың өзінің ресурс пагы. Так, достар, менде енді міне. Сосын мынаны басасыздар да. Міне, сосын настройкаға кіреміз. Пакет ресурсов. Сосын міне достар, мына жаңағы ресурс пак готованы басамыз. 32x деп тұр мен жасымын. Ал мынау бізде мына The Enderman, мынау Fightful. Fightful деп аталады. Мынау Fightful, мынау The Enderman. Сосын мынау жаңа басқан ресурс пагымыз. И қазір күтіңіздер. Міне достар, міне өзіміз айтқандай есіктер міне мынандай көрініп тұр. Так. Бізде есік мына ішінде. Достар, міне есіктер өстіп көрініп тұр. Міне достар, мынау жаңағы біздің басқан неміз, ой, онда қойылмайды екен. Шыңыздар, міне жаңағы ресурс пактар басылған. Міне мысалы біз мына қояйық. Мында қап жатса ренжімеңіздер. Так, мынау мынандай екен, мынау анандай екен. Так, міне достар, енді осы видеоның астына скин баса алмай жүрсеңіздер, скин басшы, скин басуды үйретші деп жазып кетіңіздер. Мен сосын скинді қалай басу керек деген тағы бір видео шығаратын боламын. Мысалы мынау ресурс пак сияқты. Сіздер осылай басқа да ресурс пак басып алып жүріңіз, баса беріңіздер. И сендермен болған мен Бека. Видео ұнаса лайк қойып, подписаться етіп кетіңіздер. Келесі видео 5 лайктан кейін шығады. И сау болыңыздар.